Өзге емес өзім айтам қырғызымды, теміріп тулап жүрген шындығыңды. Болаттар елін жырлар қамалмаса, көзіммен күнде көрген сұмдығыңды. Қырғыздың өз ақыны қамалған соң, қабыл ал Саяш деген бір қызыңды. Қырғызым менен бір туғансың, ел болып әділдікке ұмтылғансың. Бір патшаң біреуінен сорақы боп, қан төгіп алаңдарда қыршылғансың. Садырда төңкеріспен патша қылдың, үмітпен биікте де бұлтым қалсын. Садырың сақылдады сайланғанша, орнына патша болып жайланғанша. Адамдардың аласы ішінде екен, адалдығы аузы майланғанша. Келе сап жарылқапты бір туғанын, ұмытып қырғыз деген ұлтың барын. Қамшыбекпен екі дос елді билеп, қырғызым болып бітті-ау шырпыр жаның. Қырғыздың 2000-дай ауылы бар, жолы жоқ, жарығы жоқ, анығы дәл. Ішінде 2 ауыл бар, Еуроремонт, себебі Садыр деген қан ұлы бар. 2000 президент жоқ қой қырғыздарда, кім келіп қалғанының хәлін ұғар. Жағдай жоқ кіші орта шоң өрікте, жатқан жоқ басқа ауылдар көгеріпте. Ендеше біз Садырда өз ауылын жасау үшін патша болды демедік пе? Бұрынғы патшалардың жәйін көрді, қоймайды жемқорлыққа неге нүкте? Ел болып көтеріп ең жапарыпты, бар тәттіні өз ауылына апарыпты. 100 мектепті жаңадан саламын деп, ескінің сыртын бояп қопарыпты. Патшаның аулы жаңа, оқушының мектеп ескі, үкімет шашал десе бас алыпты. Биліктің жемқорлығын ел көріпті, үндемей екі доста жел беріпті. Атасының атына жол беріпті, баласының досына шен беріпті. Халықтан кетеді ғой шыдам әлі, шыдам бітсе қолына ту алады. Ессіз ердің тағдырын ел шешеді, жегендерін желкеден шығарады. Әділдік деп жүргендер қуанады, сом іздеп сұм болғандар қуарады. Осы меді қырғызым аңсағаның, төгілді теңдік үшін қаншағаның. Жер ұйықты іздеген асан құсап, бір әділ патшаны іздеп шаршамадың. Өзің асан ал, патшаң алдар болып, әр жыл сайын алдандың баршаларың. Басыңа бұйырса екен әділ патша, әлі де кеудеңде от қалса жалын. Басыңа бұйырса екен әділ патша, әлі де кеудеңде от болса жалын.